Барлығыңызға да сәлем, сіздермен бірге Эйш, және бүгін біз CSGO ойынын ойнайтын боламыз. Көріп тұрғаныңыздай, біз дейтін Black Site, Danger Zone дейтін королевская битва ма, PUBG па, қалай хотите, солай айтатынсыңдар. Міне біз ойынды қазір бастаймыз. Мен уже басталып кетті. Кәдімгі ондай ойлаған жоқпын, ондай жылдам басталатынын. Ал енді ойынды бастайық. Көріп тұрғаныңыздай, мынау дейтін үлкен карта алдындағыдай. Ол қазір енді ей, кеттен. Ей, сенмен ойнаған жоқ па едім бе, мен сенімен? Мен сен сұқитпен ойнаған жоқ па едім? Опа, басына қадап тастадық та. Өлді адам. Кімдер бар тағы да? Ой, қазір мен солай қарап тұрған кезде басыма қадап тастамасын. Опа, ай, жоқ. Оп. О, кәдімгідей қашып кеттік қой, ниндзя сияқты. Ана банақ адам ғой, банақ адам. Мен өлгім келіп тұрған жоқ, именно сенен өлмеймін. Ай, блин. Ай, бля. Ай, ебайка. Мынау не болды, мынау не болды, достар, мынау не, мынау не. Мынау реально ха-ха болды. Мынау реально бар ғой, кәдімгідей. Күшті болды, күшті болды. Ема, артымызда қуып бір-біріміздің кәдімгідей. Зәт болып кетті, ойын болып кетті ғой мынау. Қуыспақ ойнап отырған сияқтымыз. Ой, 12 секунд қалды, ал енді бастаймыз. Ой, мен қолымды көрмейсіздер. Мен қолым жоқ. Ой, секіре алмадым. Ал енді матчты бастаймыз. Қазір қай жерді таңдаған дұрыс ойлаймын мен. Қазір ойланайық. Верф қаластық шетке бір өзіміз тұрып алайық та, пушканы алып алайық та, біреулерді өлтірейік. Ал енді на этот раз дерзко ойнайтын болармын, алдындағыдай емес. Барлық көрген адамдарды өлтіруге тырысып. Ой, мен қасымда ешкім жоқ қой, күшті вообще. Вообще кәдімгідей. Хижинадағы адам болмаса, верфтен бірден алып аламыз да, сразу же басамыз на адамдарды өлтіруге. Оу. Оп. Жылдам, жылдам. Ей, сен қайда алып батсың мен, е? Осы түсінбедім бар ғой, не қайда алып бататын енді? Ана жақта бірдеңе тұр ғой. Мына жаққа жүгірейікші онда. Оу, сразу пистолет алып алдық. Мықты, мықты. О, сразу каскамен зет. Кәдімгі реально бар ғой, қуаныш болып жатыр біздің. Оқтарымыз бар еще. Ақша жатыр мына жерде. Просто так стенкаға сүйеніп деймін бе? О, ақшаны алып алайық. Барлық ақшаны жылдам, жылдам, жылдам. Қазір аты бізді кетті, атып тастайды. Оны біз қаламаймыз да, достар. Давайте енді басты қайырайық. Ойын, ойын, ойын. Ой, мен айналып кеттім ғой что-то. Бір жерде айналып ойнап жүрмін. Оп. Не жататын жерде? О, инструмент, о, топор. Топор дейтін жақсы ғой. Оп. Пистолет. Ей, қайсы жақсы? Әх. Мынаны алып алайықшы, мынау себебі мынау дейтін жылдамырақ атады. Сонымен өлтіруге тырысамыз. Тым жоқ, тым жоқ, тым жоқ. Біздің қасымызда ешкім жоқ тоже. Онда қазір жылдам-жылдам алып алайық та. О, ана жақта бір заттар жүр ғой. Ей, П200, мына П2000 толып жатыр ғой что-то. Мына жақта. Қай жақта? Бір жақта адамдар жүр явно. Ой, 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 достым, достым, не надо. Керек жоқ, мен өлтіріп. Мен саған не істеп қойдым? О. Қазір бізге бірдеңе тисе. Ана жақта біреу жүр. Біреу мынаумен қырылып жатыр ма, не? Ей, ей, достым, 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 мен жоқпын, мен жоқпын, мен жоқпын, мен жоқпын, мен жоқпын. Ей, мен қайдан қорқып кетіп тұрдым? Алып алайықшы мына затты. О, не деген злой адамсың? Ой, ана жақтардан қызыл бірдеңелер жатыр ғой. Хоп, хоп, жылдам, жылдам өтіп кетейік, жылдам, жылдам. Ештеңе көріп үлгермесін. Біз дейтін зорромыз. Қазір қай жаққа апаруға болады енді мынаны? Ана жақта адам бірақ қырылу керек болады, мынаны апару үшін қырылу керек болады. Бірақ енді не істейміз? Қарадым ғой мына жақта айтпақшы. Қазір жылдам, жылдам өтіп кетейік. Чё-то вообще кәдімгідей мне не везет десем болады. Чё-то кәдімгідей ойын өтпей жатыр. О. Достым, мен сені тауып алған сияқтымын. Ай, жоқ. Ай, достар, 64%, 64%. Ал енді қазір 11-ші место. Ема, достар, кәдімгідей не везет бар ғой, кәмірен. Сәттілік жоқ бізде, сәттілік жоқ. Кәм камераға мен ұта алмай отырмын. Мен қаншалықты ойын ойнасам да, кәм қорқып кеттім кәдімгідей. Эх. Реально барым, шанс болды менде. Өзім бана мына пистолетті алу керек еттім. Ал енді келесі ойында кездескенше күтіңдер. Айтпақшы, достар, сіздерге мына зәтті көрсетіп кетейін деп едім. Қазір тұра тұрыңыздар. Мына пушка біздерге зәт мына ойында бірінші орын алған үшін бе берді. Енді осындай бір әдемі пушканы берді. Осмотреть дейік. Осындай мындай кәдімгідей ұнап тұр маған. Бірақ енді құдай андай грязный сияқты, бірақ все-таки мынау дейтін зәт қой. Фиолетовый, фиолетовый дейтін мощный деген сөз. Міне менің барлық пушкаларым барлық ойынды ойнаған кезімде түскен және кейбіреулері бір-екі ойынның ойын алған кезде қалып қойған ақша қалып алған. Енді соның барлығы жиналып қалып тұр маған қарата. Мен дейтін хотя ондай көп алған жоқпын заттарды. Ал енді ойынды бастайық, жылдам-жылдам басталып кетеді барлығы. Бізде кәдімгідей что-то бүгін жылдам-жылдам жүріп жатыр барлығы. Е, қайдасыңдар? Буф. Ей, не ба. Хоу. Хей, достым, қайдасың? Бум. Өзіміз де секіріп кетеміз, ә? Ей, ей, ей. Бум. Е, аспанға жос күш аткен де мыналар. Ей, чё-то келмей жатыр ғой адамдар. Е, ана жанымыз қайда, ей, қайдасың? Қазір сені айырам, е. О, өлтіріп үлгердік, өлтіріп үлгердік соңына. Ауе шкуры дейді. Ей, бәрібір, өлтірдік, енді қайда басуға болады? Ой, орын қалдырмады ғой маған. Отельға барайықшы. Отельға ешқашан барған жоқпын, шын айтайын. Сонда енді бірінші рет барамыз. Мен дейтін маякқа барам көбінесе, сосын ана пикникке барам, верфке барам, мына жерлерге барам көбінесе, мына жақтарға бармаймын. Мына жерге бір рет бардым, промзонаға, сол жерде бірінші орын алдым. Ал басқа жерлерде болған жоқпын. Ал давайте бастайық. О, давай, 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 давай. Жібер, жібер бізді, жібер. Мына екеуімен қиын болады. Бірақ енді біз дейтін пушка алып үлгереміз. Но соңғы ойын бүгінше. Артқа тартады. Ұнатпаймын бар ана ойын. Осы механикасын ұнатпаймын. Қатты жоқ жерлерге жібереді де тұрады. Жылдам-жылдам алып алайық. Бұл жақта өтуге болмайды. Ал мына жерде бірдеңе бар ма? Бұл жерде әйтеуір оқ бар екенін білеміз енді. Бізге қазір зат керек. Инструмент керек. Ой! Ана жақта бір пақыр жүр ғой. Бір черт жүр ана жерде. Не везет десе деп болады да. Бізде қазір 700 теңге бар, бірақ 700 теңгенің оның барлығын кетірмейміз. Ақша дым жоқ па сендерде? Что-то бомждар. Жылдам-жылдам. О, пистолет алып алдық. Глок алып алдық. Сразу же. Если біреу келсе, уже бірдеңе дей аламыз. Қазір дейтін мына жерге бомба түседі дейді. Не мынау? Оқ кетіргім келіп тұрған жоқ пока что. Резко-резко түсіп кетейік те, алатын затымызды алдық мына жерден. Енді ана жаман адам қайда? Ана жақта біреу атысып жатыр. Бізге броня керек. Жақсы. Ештеңе жоқ па басқа? Мә, чё-то какой-то бедный ғой мына жер. Дым алғым келіп тұрған жоқ. Ей, қатпа, досым. Достым, қатпаш. Эх, оқ алып аламыз да, естиміз. Естіп аламыз да. Онда естейік те, достар, бізге автомат көбірек керек болады. Аттап. Қашқанымыз дұрыс болады мына жақтан. Енді Бірақ мына жерді қарап кетейік. Мына жерде бірдеңе бар ма, достар, достар, достар? Жылдам, жылдам, жылдам. О, ақша. 50 мың теңге алдық. Скромно десек те болады. Оп, кеттік ал. И, мына жақтан біреу келе жатыр ғой. Инструменттер, ой, бізге бомба неге керек? Жер алып кетейік. Қарайық та, оп. Келіп кетсе де біреу мына жерге кіріп кетсе, жарылып кетсе, жестко болатын еді да. Кәдімгі мықты болатын еді, кәдімгі біреу келіп жарылып кетсе, бірақ все-таки өзіміздің удачамызға сенбей ақ қояйық. Сразу же қаштық мына жақтан. Ештеңе жоқ па? Жабық. Ой-ой-ой! Бізді көріп қойды, қазір біз дейтін біреумен қырылатын сияқтымыз. Эй, блин, достар, достар, қайттан өліп қалдық, қайттан. На этот раз 10-шы орын. Чё-то не везет бүгін. Солай, енді не істейміз енді. Бірақ енді ол ойын осылай өтті. Сіздерге мына ойын өте жаман болса да ұнаса лайктарыңызды басыңыздар. Подписка кнопкасы сізді күтуде. Қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Эйс. Барлығыңыз да сау болыңыздар.